Алматы облысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында құрылған мониторингтік топ жұмысы өз жұмысын бере бастады. Өткен жылы қоғам белсенділерінен құрылған ұйым мемлекеттік органдарға әр түрлі сала бойынша 900-ден астам ұсыныс жіберген. Мониторингтік топ көмегімен алдағы уақытта өңірдің бірнеше ауданында халыққа қызмет көрсету орталықтарына дербес ғимараттар салынатын болды. Сондай-ақ бірыңғай ұлттық тестілеуге дайындық кезінде ақылы қызмет түрлерін жою мәселесін қолға алды. 11-ші сынып оқушыларын бірыңғай тестілеуге дайындау кезінде ақылы түрде дайындық жүргізіледі орта білім беру мекемелерінде. Осы мәселе ата-аналардың және қоғамның назарлығын туғызып, қазіргі таңда тиісті ұсынымда облыстық білім басқармасына, облыстық әкімдігіне ұсынылып, жақын уақытта шешім табады.